Karagandıda ötken aybın 2023 halkaralık jastar eskeri patriottık jıyını öz märesine jetti. Onda Kazakstan men Katar, Azerbaycan men Özbekistan komandalar da bahsınadı. Osı dodada Sır elinin patriot jastarının komandası öñirlik kuramalar arasında birinci orında elendi. Дәстүрлі түрде өткізілетін патриоттық жастар жиыны жастарды отан сүйгіштікке баулып, ынтымақтастықты нығайтуға дәріптейді. Биылғы іс-шара Қарағанды облысында өтті. Әскери спорт түрлерінен зияткерлік және шығармашылық конкурстарда 700-ден аса қатысушы 43 әскери топ бақ сынады. Аталмыш аймақта орын алған ауа райының қолайсыздығына қарамастан сайысқа түскен жерлестеріміз намысты қолдан бермеді. Ең біріншіден осы ата-аналарға үлкен алғысым шексіз оқушылардың. Өйткені Бауыржан Момышұлы атамыздың айтқандай, тәртіпке бас иген көп болмайды дейді. Сол себепті оқушыларымыз ең жоғарғы деңгейде тәртіптік арқасында және де осы біздің айтқанымыздың мұғалімдеріміздің қойған тапсырмаларын орындап, міне бүгін Құдайға шүкір жүлделі бірінші орынмен оралып отырмыз. Биылғы командалар өте жақсы жиналып келген. Атап өтетін болсақ, мысалға айтатын болсақ, бір бел темірге тартылу үшін жылда әр командадан 30-ға рет тартылатын, әр командадан 1-2 ғана оқушы болатын. Биыл 30-дан асыратын, 40-дан асыратын оқушылар да көп болды. Жарыстың мақсаты енді бүкіл қазақтың балаларын осы азамат пен азаматшаларды бір тудың астында жинап, болашаққа деген жақсы бастаманы және де патриоттық сезімді ояту. Бұл сайыстан біз өзімізге көп нәрсені және пайдалы дүниелерді ұқтық. Жаңа дос таптық, жаңа бауыр таптық. Осындай сайыстардың көп болғанын қалаймыз.